Балаңыздың басы бет деп қалай құтыларыңызды білмей жүрсеңіз, дәріханадан чайное дерево деген майды алыңыз. Өзім 450 теңгеге алдым. Осыны шампунға қосып басын жуатын болсаңыз, басындағы битті кетіруге көмектеседі. Балаңыздың басын жуатындай ғана мөлшерде шампун аласыз, соған 5 тамшы чайное дерево майын тамшылатасыз, араластырып басын жуып тастаңыз. Артынан мынандай сірке тарақпен шашын тарап тастаңыз. Осыны аптасына бір немесе 2 рет бір ай бойы қайталайтын болсаңыз, басындағы биті кетеді. Сонымен қатар бұл чайное дерево майы шаштың түсуін азайтуға көмектеседі. Осыны қолданған ата-аналар баласының басындағы биті ғана кетіп қоймай, шашының қалыңдағанын айтады. Сонымен қатар достар, битті кетіруге, итке, мысыққа қолданатын майларды қолданады екен кейбір ата-аналар. Баланың бас терісі нәзік болғаннан кейін өте абайлаңыздар. Бұл майды тек қана шампунның құрамына қосып қолдану керек, жеке өзін қолдануға болмайды. Достар, егер шаш күтімі туралы осындай пайдалы ақпараттар білгіңіз келсе, онда менің парақшама тіркеліп алыңыз.